Устаз лағатты есім қазанның бірінші жексенбісі осы жауапты да маңызды қызметті атқарып жүрген жандардың төл мерекелері. Ғалымды шахтерді басиетін асыл мамандық елерін. Мейрам қарсаңында облыс әкімі Құмар Ақсақалов құтықтап мемлекеттік наградалар құрмет грамоталармен алғыс хаттарын табыс етті. Салтанатты жиында болып қайтқан әріптесім Мағжан Ахмадина жалғасын. Устаз талантты болса, шәкірті талапты болады демекші, бұл жандар әрдайым білген түйген шәкіртінің бойына дартуға тырысады. Сондықтан болар, мұғалімдер қауымы әр кезде де ерекше құрметпен қошеметке лайық. Бүгінде кәсіби мерекелер қарсаңда ұлағатты ұстаздар төрден орын тепкен. Білім саласы қызметкерлерін құттықтаған облыс әкімі Құмар Ақсақалов олардың әрқайсысының саналы ұрпақ тәрбиелеуде маңызы зор екендігін айтып өтті. Мұғалім әр оқушының жан дүниесін түсініп, жүрегіне шапағат нұрын құяды. Сол шуақтан нәр алған шәкірт мектептің жүрегі ұстаз алдында мәңгілік қарызбыз. Біз үшін биылғы жылдың басты жаңалығы елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласының жарыққа шығуы болды. Маңызды құжат білім саласына жаңа серпін берді. Санасы сергек, ойы ұшқыр ұстаздар қауымы қоғамдық рухани жаңғырудың қозғаушы күшіне айналады деген сенімдеміз. Кейін облыс әкімі білім көшін жылжытып келе жатқан ұстаздар қауымына марапаттарын табыс етті. Аймақ жетекшісінің құрмет грамотасына ие болғандардың бірі Астрахан орта мектебінің қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімі Айым Қамырова. Ұстаздың оқушылары талай додаларда жеңімпаз атанған. Тіл маманы ретінде менің ең бірінші міндетім және мақсатым оқушыларды мемлекеттік тілде сөйлеткізу. Оқушыларым облыстық қазақ тілден олимпиадасынан тіл парасат, тіл татулық тірегі атты облыстық байқауларда жүлделі орындарға ие болды. Облыс әкімінен бұл алғашқы марапат, әрине қуаныштымын. Бұдан соң тағы төрт ұстаз облыс әкімінің алғыс хатына ие болды. Бұл кеште білім беру ісінің құрметті қызметкері мен Ыбырай Алтынсарин атындағы төсбелгілер де өз иелерін тапты. Тағы алты азамат министрліктің наградаларына ие болды. Осы күні ерекше құрмет әрістің бастауында тұратын ардагерлер қауымына да көрсетілді. Бүгіндері олар 45 минут бойы оқушылар алдында сабақ бермесе де, жастарды тәрбиелеуде жүргізіп жатқан жұмыстары ұшан теңіз. Олардың салған сара жолы әркімге үлгі болып қалмақ. Сондықтан ардагер ұстаздарға бұл күні ерекше құрмет көрсетілді. Ұстаздық еткен жалықпас үйретуден балаға. Бүгіндері өңірде осы мамандықты тізгіндеп жүрген 12 мыңнан астам адам бар. Осы кеште мұғалімдер қауымы өздерінің өнерден де кенде емес екендіктерін көрсетті. Осы залда отырған ардақты мұғалімдердің алдында өсіп жетіліп, еліміздің еңсесін көтеріп жүрген азаматтар жетерлік. Сол себепті де барлық ықылас пен қошемет, құттықтаулар тек осы жандар үшін. Мағжан Ахмадина, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.